Мен өзімнің результатыммен сіздермен бөліскім келіп отыр. Міне, алдындағы өткен фотолардан қарап отырсыздар, байқап отырсыздар, бетім қап қара болатын, пигментация қап қалың болатын тұғын. Енді, міне, 2 ай ғана ішіп жүрдім спирулинмен, онымен қосып А мен Б. 2 ай үзбей іштім. Полный курс негізі 3 ай, бірақ мен 2 ақ ай іштім. Соның өзінде результат өте керемет. Міне, байқап отырмын, даже күтпеген жерде, мен үшін күтпеген жерден артық салмағым да кетіп бара жатыр, бетім арықтады, 70% бетім тазаланды. Спирулинадан даже мен маска жасап жүрмін, міне, аптасына екі рет. Результат өте керемет мен үшін. Мэри Хелс компаниясына кіргеніме мен қуаныштымын. Басында сенбейтін тұғым, бірақ артынан, міне, өзім қолданып, көзім жетіп отыр.